Қазіргі уақытта ұлттық өнеріміздің бірі ою өрнекті қаншалықты дұрыс қолданып жүрміз. Бүгін осы сауалға бірге жауап іздейік. Армысыз көрермен Жетісу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз өрнектегі өмір деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82. Бүгінгі студияның құрметті меймандарымен таныс болыңыздар. Этнограф Назгүл Қажымұратқызы және қолөнер шебері Мейрамгүл Жаукенқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жалпы бүгін қазақтың ою өрнегі туралы айтқымыз келіп отыр. Осы турасында әңгімелесеміз. Жалпы айтыңыздаршы, осы ұлы өнеріміз тасада қалып бара жатқан жоқ па? Әуелі осыдан бастасақ. Қалай ойлайсыздар сіздердің екеуіңізге? Ортақ сұрақ, қайсыларың жауап бересіздер? Енді бастап көрейін мен. Жалпы қазақтың ұлттық ою өрнегіне келетін болсақ, жалпы ұлттық ою өрнек деген не деген сұраққа жауап беруіміз керек алдымен. Мына бұйымдарды, тұрмыстық заттарды, одан кейін сәулет құрылысын, көркемдеуде, киім-кешекті әшекелеуде пайдаланатын нақыштар жалпы ою өрнек дегеніміз. Ою өрнектің пайда болу тікелей адамның қоршаған ортаны танып білумен, соны түсінумен, одан кейін өзінің айналысатын шаруашылығымен тікелей байланысты болған. Соны жаңағы өзінің қоршаған әлемін сол ою өрнек арқылы, нақыш арқылы жаңағы білдіріп отырған деуге болады. Бірте-бірте жаңағы сол дамып, кейін мындай ұлттық қол өнер, қолданбалы қол өнер түріне айналды десек болады. Енді жалпы қазақтың ою өрнегі бірқатар эстетикалық функцияны атқарып келеатыр. Анау сол ежелден бастап бүгінгі күнге дейін десек те болады. Ол алдымен бірінші функциясы ол жаңағы тұрмыстық заттарды, бұйымдарды әшекелеу. Киімдер болсын, мысалы жаңағы сәулет құрылыстары болсын айтып кеткендей, әшекелер мысалы күнделікті. Одан кейін екіншісі ол көркемдеу жаңағы функциясы бар. Үшіншісі жаңағы адамның өзінің жаңағы ойын жеткізу құрал ретінде де түсіну керек бұны. Қазақ халқы өзі ырымшыл халық қой, сондықтан осы ою өрнек арқылы өзінің жаңағы наным сенімдерін де білдіре білген. Енді тағы да бір өзінің бір ерекше эстетикалық функциясы осы ою өрнектің, ол жаңағы халықтың дәстүрлі дүние танымын жаңағы білдіру. Одан кейін әрі қашан қазақтың сондай бір жақсы ырымшыл қасиеті бар дедім ғой, ырымшыл халықпыз, сондықтан да жаңағы жақсылықтың бір нышаны ретінде, жақсылықтың нышаны аңғарту ретінде осыны да көп қолданған, пайдаланған ой өрнек. Бүгін студиямызға қолөнер шебері келіп отыр. Мейрамгүл ханым, тағы да қош келдіңіз дегіміз келеді сізге. Жалпы қолөнер шебері ретінде жаңағы сұраққа жауап бере кетіңізші. Жалпы тасада қалып бара жатыр деген сөзбен келісесіз бе? Енді ой өрнек бұрынғы ата-бабамыздан келе жатқан, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан. Мүмкін керісінше жаңағыдай дамып келе жатқан шығар. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасып дамып келеді жатыр деп айта аламын. Себебі мен өзім жаңағы осы ой өрнектің ішінде құрақ көрпемен айналысамын. Құраққа қолданам әртүрлі ой өрнектерді. Соның ішінде көп несе қолданатын қошқар мүйіз қолданам. Сұраныста соған көп. Қошқар мүйіз дейтін өрнектің түрі, иә? Түрі. Құрақ көрпеге соларды қолданамын. Қосып кетсем, жаңағы сұрағыңызға байланысты. Қазіргі жаһандану заманда бір ойдан қарасаңыздар, өзіміздің ұлттық құндылықтар, соның ішінде бір ою өрнегіміз, этникалық бір айырмашылықтарымыз жойылып бара жатқан сияқты бір қарағанда. Бірақ та енді осы жерде айтатын дүние мемлекеттік тұрғыдан халықтың өзінің санасында бір рухани жаңғыру процестері өріп жатыр деуге айтуға болады. Бір белсенді түрде жаңағы өзіміздің бастауларымызды қайтадан бір жаңғыртып жатырмыз деп айтуға да болады. Осыған байланысты қазір байқасаңыздар, халықтың арасында өзіміздің дәстүрлі
қолөнерге, киімге, жаңағы осындай бір ұлттық ою өрнегі бар дүниелерге бір қызығушылық арта түседі деп ойлаймын. Сондықтан мынау бір жаһандану заманын, мына жаһандану заманы негізінен мына жоюға бағытталған дейміз ғой этникалық ерекшеліктерді. Соған бір қарсылық көрсетуде бір соны жоғалтпауда әр халық өзінің мына этникалық, өзінің ұлттық құндылықтарын сақтауға ұмтылады. Сондықтан да қазіргі таңда бір сондай процестер керісінше мен ойлаймын бір сондай жақсы жаңғырып атқан бір сондай несі бар деп ойлаймын. Бұның бір дәлелі мысалы қазір тұрмысқа шығатын қыздарымыздың өзі жаңа қазақы бір киім киіп кәдімгідей сөйтіп жүр. Енді бұрынғы кез демей ақ қояйық, осыдан бір 5 жыл бұрын алсақ кәдімгі европалық стиль де киінетін қыздарымыз, ал қазіргі кезде жаңағы кәдімгідей қазақша орамалын тағып кәжекиін киіп деген сияқты оюмен өрнектелген. Енді жалпы сізге келсек, Мейрамгүл ханым, жалпы неше жылдан бері айналысасыз осы қолөнер шеберімен? Мен бұл қолөнерге келгеніме көп болған жоқ, 1,5 жыл болды, толық 1,5 жыл болды. Бұғанға дейін өзім әскери қызмет атқарғанмын. Оған дейін ою өрнек деген мүлдем хабарсыз болдыңыз? Оғанға дейін хабарсыз болдым десем болады. Енді көбінесе қолөнер шеберлерін жаңағы тыңдап отырсақ, жаңағы әжем үйретіп кеткен, немесе анам жаңағы жолын қуып келемін деген сияқты айтады. Сіздің қызығушылығыңыз неден туды? Әрине, әрқайсымызда ана бар, аналарымыз әрқайсысы қолөнермен айналысқан. Содан көргендеріміз де бар, анамыз кезінде құрақ құраған, қолөнермен айналысқан. Ол кісі де қазір қасымызда жоқ. Сол кісілердің үлкендерінің жолын алып жүрміз десек болады. Ұрпақтан ұрпаққа жалғастырып, мына кейінге жеткен жастарымызға үлгі болсын, өнеге болсын деп осы құрақты айналысып жүрген жайым бар. Демек, сіз бір әлеуметтік желіде оюдың түрлері, құрақ көрпелер ұнаған болар, содан жаңағы сіздің хоббиіңіз ретінде бастап кеттіңіз ғой? Әрине, қазір ғаламтордың дамыған кезі ғой. Қазір YouTube каналын ашсаңыз неше түрлі ізденісіңізді тез тауып алуға мүмкіндік бар. YouTube каналынан қарағандарым бар, өзімнің ойдан қосқандарым бар, көргенім бар. Солармен үйлестіріп, шиғырақты ойымен араластырып тегемін. Рахмет, Мейрамгүл ханым. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тікелей эфирге қосақ. Саламатсыз ба, көрермен? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Бүгінгі сіздердің тақырыптарыңызына өрнектегі өмір деп аталып жатыр екен бағдарлама. Жалпы осы міне қонаққа этнограф Нақгүл ханым келіп отыр екен, қолөнерші Мейрамгүл апайымыз келіп отыр екен. Осы кісілерге сұрағым осы, жалпы өрнекте оюда өмір бар ма деп сұрақ қойғым келіп еді. Көрермен, өзіңізді таныстыра кетіңізші. Аты жөніңіз кім, қай жақтан хабарласып отырсыз? Талдықорған қаласынан, есімім Гүлім болады. Рахмет, Гүлім, сізге алғыс білдіреміз. Көрерменнің сұрағына жауап бере кетсеңіз. Тағы сұрағын нақтыласаңыз, мен кішкене дұрыс естімей қалдым. Жалпы оюда, ою өрнекте жалпы өмір бар ма деген сияқты. Жалпы оның мәні бар ма, мысалы айтып жатады, мысалы өмірге әсер ете ме, мысалы ою өрнектің өзінің бір тылсым сырлары бар деп жатады. Жаңа айтып кеттіңіз ғой, мысалы денсаулыққа байланысты оюдың өрнегін үйге іліп қойса, ол жаңағы денсаулықтың мықты болуын білдіреді деген сияқты. Сондай сауал қойып отыр ғой деймін менің түсінігім бойынша. Енді алдымен бұл жерде жалпы мына қазақ халқының ою өрнегін жіктелуіне тоқтап кетуге де болады деп ойлаймын. Мына қазақ этнографиясында, жалпы мына өнертану саласында ою өрнектің жаңағы жіктелуін бірнеше үлгілері бар. Бірақ та негізгісі мына ғалымдар пайдаланып жүрген, одан кейін осы салада жүрген адамдар, өзіміздің атақты ғалым академик Әлкей Хақанұлы Марғұланның жіктемесін, классификациясын негізге алады. Ол кісінің жаңағы қазақтың қолданбалы қолөнері атты 3 томдық үлкен ғылыми еңбегі бар. Сол еңбекте ол кісі жалпы мына қазақ халқының ою өрнегін 4 топқа бөліп қарастырады. Ол жаңағы бірінші космогониялық дейді, енді ғылыми тілде айтқанда бұл жаңағы аспандағы денелермен, ай, күн, жұлдыз деген дүниелермен байланысты. Енді негізгісі ол зооморфтық дейміз, ол мына қазақтың төрт түлік малымен байланысты. Жабайы аңдардың силуеттері кейде кездеседі, бейнелері. Одан кейін жаңағы өсімдік
кейбіреулер қазір көгеріс деп жатат, ой өрнектер жаңағы өсімдіктерге байланысты, гүл, жапырақ, гүлдің түрлері, жапырақтың түрлері. И төртінші жаңағы топ ол жаңағы шаршы, мысалы, дөңгелек, шембер, үшбұрыш, үшбұрышты кейде тұмарша деп жатамыз, қолданылатын осындай төрт түрлі жаңағы классификациясы бар. Және де әр жаңағы топ өзінің бір жаңағы өмірлік несін білдіреді деп мен өзім ойлаймын. Рахмет, Назгүл ханым. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, өз ойын білдіремін деп хабарласып отыр екен. Саламатсыз ба, көрермен? Алдымен өзіңізді таныстыра өтіңіз, аты жөніңіз кім, қай жақтан хабарласып отырсыз? Мен Талдықорған қаласының тұрғыны, есім Айымболат. Мен этнограф ханымға сұрақ қояйын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз сізді. Жалпы осы ою өрнек тек қана түркі халықтарына ғана тән бе, әлде басқа жаңағыдай Еуропа елдерінде де мындай орнаменттер, ою өрнектер кездесе ме тарихында? Рахмет хабарласқаныңызға. Бір сауал қойсам өзіңізге, желдесіз бе? Байланысымыз үзіліп кеткен сияқты. Жаңағы басқа халықтармен... Иә, түркі халықтарына ортақ жаңағы дүние ме, жоқ әлде басқа да түркіден өзге де халықтарда бар ма бұндай? Жалпы ою өрнек ол бір бұл өнер, ол әрдайым дамып отыратын дүние. Ежелгі жаңағы алғашқы адамдардың енді ой өрнектер ұқсас болдық десек қателеспейміз. Енді қазіргі заманда мысалы көптеген ой өрнектер әсіресе мысалы түркі тілдес халықтар арасына ұқсастығы бар деуге болады. Бұл жерде әрине біріншіден баған жоғарыдай айтып кеткенде сол халықтың шаруашылығына байланысты болады. Сол шаруашылықтың қоршаған адамдардың қоршаған ортасына, жаңағы қоршаған әлеміне байланысты пайда болады. Сондықтан жаңағы не ғұрлым халықтар бір-біріне жақын тұрса, шаруашылықтары, қоршаған жаңағы орталары құсас болса, сондықтан жаңағы ой өрнектері де бұлардың құсас болып келеді. Ал мысалы Европа халықтары деп жатыр, европалар атса, олардың да жаңағы шаруашылықтары, мысалы бізден қазақ халқы болсын, Орта Азияда орналасқан халықтар болсын, алыс болғандықтан олардың ой өрнектері әрине басқаша болады. Былай енді бұл жерде тағы бір айта кететін нәрсе, мен ойлаймын маңызды нәрсе, мына ой өрнекті халықтың бір ұлттық матрицасы ретінде қарастыру керек. Өйткені осы ой өрнек арқылы біз бір ұлтты екінші ұлттан ажырата аламыз. Мысалы осы жерде қысқаша бір айтып кетейін деген, мысалы мен өзім көптеген жылдар бойы мысалы Монголия Қытай қазақтары арасында зерттеулер жүргіздім. Мысалы Монголия қазақтарын алайық. Әлі күнге дейін жаңағы монғолдармен 200 жылға жуық болса да, қоян қолтық тұрып жатса да, өздерінің жаңағы мына ұлттық дүниелерін әлі күнге дейін қаймағын бұзылмай сақтап отыр. Мысалы монғолдың үйіне кірсің, қазақтың үйіне бірден жаңағы сол ой өрнекке қарап, киіз үйге қарап ажыратуға болады. Өйткені сол жерде ең басты көзге түсетін ол жаңағы ұлттық ой өрнек. Назгүл ханым, демек біздегі қолданып жүрген оюлар монғол халқында олар қолданбайды. Олар қолданбайды, қолданбайды. Олардың көбінесе жаңағы ою өрнектері мына геометриялық стильде көбірек болып келеді. Ал қазақ халқында жаңағы бұрыннан келе жатқан ол жаңағы қошқар мүйіз жаңағы нақыштағы негізгі ой өрнектеге болады. Сондықтан мысалы киіз, қазақтың киіз үйіне кірген кезде мысалы шие болсын, ілініп тұрған жаңағы түс киізі болсын, немесе текемет сырмағы болсын, бәрінен жаңағы өзіміздің қазақтың ұлттық ой өрнегін көреміз. Енді Назгүл ханым айтып отырсыз ғой, жалпы барлығы білетін шығар, қазақ десе қошқар мүйіз бірден есімізге түседі. Жаңағы сол оюдан басқа бар ма бізге ортақ жаңағы өз ой өрнегіміз, қазақтыкі деп айта алатындай? Не болмаса жаңа қошқар мүйізден басқа оюлардың түрі жалпы түркі елдеріне ортақ па? Енді жалпы ең ежелден пайда болған, одан кейін кен қолданатын ол әрине қошқар мүйіз. Бірте-бірте соның бірнеше бір вариациялар пайда болды десек те болады. Мысалы
қос мүйіз деп жатамыз, қырық мүйіз деген бар, сынар мүйіз, архар мүйіз деп тағы да бөлініп жатады. Бұл жерде тағы бір айтатын нәрсе, мысалы, осы мүйіздерге келетін болсақ, мүйіз енді негізгі мотив ретінде, мысалы, ірі формалары, ол жаңағы текеметке, сырмаққа, мына сәулет құрылыстарына салынады. Ал ұсақ үлгілері, мысалы, зергерлікте, теріні, сүйекті өндеу барысында, мысалы, сондай ою-өрнектер пайдаланады. Демек, қошқар мүйізді көргенде басқа елдер бірден қазақтыкі деп ауыз толтырып айта алады ғой, иә? Жаңағы сізде қошқар мүйізді қолданамын деп айттыңыз, иә? Әрине, мен қошқар мүйізді пайдаланамын. Енді Мейрамгүл ханым, жалпы айтыңызшы, сізге тапсырыс түседі, иә? Құрақ көрпеге жаңа қыздың жасауын жасайсыз, иә? Бірден оюларын өздері таңдап біліп келеме, жоқ әлде айтама, өзіңіз жаңағы әдемі оюдың бір түрін салыңыз дегенде, иә? Оның мән мағынасына аса мән бере бермейтін шығар. Жоқ, көбінде тапсырыс жаңағы қошқар мүйізден түседі. Қошқар мүйізді жаңағы байлықты төрт түгелі төрт. Бірақ тапсырыс бергендер солай айта ма? Осы қошқар мүйізден айтпайды. Білмейді демек, иә? Білмейді. Білмейтіндер де бар. Енді ұнатқан оюларында осындай оюдан түсіріп берсеңіз деп өзін алып келетін дизайндар болады. Енді ол тапсырушының сұранысына қарай жұмыс жасаймыз. Атауын білмесе де жаңағы фотосуретіне әдемі болса болды, тапсырыс бере береді. Фотосуретіне әдемілігіне қарайды. Рахмет, Мейрамгүл ханым. Осы орайда бір бейнесюжетке кезек берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Қазақтың ою-өрнегі ұлттық өнерлердің ішіндегі ең ежелгі әрі кең таралған түрі. Сан ғасырлық тарихымызбен біте қайнасқан ол, халықтың рухани эстетикалық танымымен астасып, этнографиялық көрінісімен ерекшеленеді. Халқымыз ежелден әр оюға өзгеше мән берген. Себебі, бас киімдерге қолданылатын ою-өрнек түрлерін киімнің етегіне немесе шалбардың балағына қолдануға, сондай-ақ керісінше етікке, балаққа ойылатын ою түрлерін жағаға жапсырмаған. Мысалы, итқұйрық аталатын өрнек ешқашан бас киімге қолданылмаған. Мұның астарында дұшпаның кеудеңнен жоғары өрлемесін деген ырым жатыр. Сондай-ақ, ұлттық киімді әшекелуге барынша ықылас аударған. Қыз балалардың бешпент, көйлегіне, гүл тәрізді немесе қанатты қарлығаш секілді өрнектермен әсемдеген. Ал ер баланың киіміне найзаның ұшы, бүркіт, қошқар, мүйіз секілді өрнектер бейнеленген. Сондықтан ойы оятын адам оның тарихына, мән мағынасына терең үңіле отырып, ер мен әйел адамдардың киімдеріне ойылатын оюларды өзара ажырата білгені маңызды. Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз өрнектегі өмір деп аталады. Бізге хабарласыңыздар, біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында сіздер үшін жазулы тұр. Енді Мейрамгүл ханым, жалпы сюжетті көрдік, иә? Оюдың де сан түрлі жаңағы түрлер өте көп, иә? Мысалы, ит құйрық деп аталатын өрнекті ешқашан бас киімге жаңағы қоюға болмайды деп жатыр, иә? Жалпы, сізде осы оюларға келгенде осындай бір аса мән бересіз бе? Мысалы, көрпеге, не болмаса жаңағы қазақша киім киетін шығарсыз, иә? Оюмен өрнектелген осындай дүниелерді ұстанасыз ба жалпы? Әрине, ер адамдарды әрқашан жоғары қойған қазақ халқымыз, ер адамдардың бас киіміне киімдерін аяқпен баспаған жоғары көтеріп жүрген ғой. Оның үстіне жаңа ою өрнекке мән беретін болсақ, әрине мен жаңа көрпеме қойған кезде ондай оюларды қолданбауға тырысамын. Мен қолданатын жаңағы жылқы тәріздес бейнесін қолданамын, түйенің бейнесін қолданамын. Қазақтың төрт түлігі мал ғой, төрт түлігі тең болсын деген мағынамен жаңағы төрттілік малын қолданамын. Ал өзіңіз бір оюмен өрнектелген киім жаңағы сатып аларда, енді қазір көбісі айтып жатырмыз ғой, қазақша киімге кәдімгідей үлкен бір сұраныс артып келе жатыр, иә? Әрине. Жаңағы қажекейдің өзіндегі ою өрнектің бір белгілі бір, мысалы, сіз көрпе тігерде де, иә, жаңағы оюды бір әлеуметтік желіден қарап, не болмаса жаңағы интернеттен қарап, бұның қандай мағына беретінін, жалпы соның барлығын қарайтын шығарсыз, иә? Соның бәрін қараймын, мағынасына терең жаңағындай сұхбаттарын қарап, мағынасын біліп барып саламын мен.
кескелген ойынды ұнады екен деп сала бересіз, иә? Енді Назгүл ханым, айта өтіңізші, жалпы қазіргі кезде енді мүмкін қазақтар бар шығар қол өнер шеберлері, иә? Жаңағы мағынасына мән беріп, иә, солай жасайтын. Енді басқа да ұлт өкілдері бар. Жаңа айтып жатырмыз, ит құйрық деген оюдың түрін бас киімге салуға болмайды, ешқашан салмаған деп, иә? Осы жөнінде айта кетсеңіз, мүмкін қазір қолөнер шеберлері осы дүниені жаңағы шатастырып алды ма, жоғалды дұрыс қолданбай жүр ма? Ол деген енді қазаққа тән сала берейік, ою болса болды деген сияқты дүние қалыптасып бара жатқан жоқ па? Өте дұрыс айтасыз, өте бір сондай бір маңызды мәселе көтеріп отырсыз. Өйткені мына қазақтың жаңағы айтып отырмыз ғой, ою өрнегі өте көп, түрлері өте көп. Сондықтан жаңағы айтып өткен осы сюжетте көрсетілген, мысалы ит құйрық дейміз, одан кейін мысалы балдақ деген қазақтың неше түрлі ою өрнектері бар. Әрине оны бағана айттым ғой, мен қазақ халқы өте ырымшыл халық. Сондықтан жаңағы сондай дүниелерді қай жерде қай өрнекті пайдалану білу, ол әр шебердің міндеті деп ойлаймын. Өйткені мысалы бас киімді айтып жатырмыз, иә, бас киімге мысалы алтынмен, күміспен зер салып, мысалы кестелеген, иә, сол кезде мысалы немесе киімді алайық, қыз баланың киімі болсын, жалпы мына жақсылықты бір білдіретін сондай өрнектер салынған өте дұрыс. Одан кейін бас киімге, мына көйлекке, камзолға байланысты. Одан кейін бір осы жерде айта кететін дүние, қазір мысалы көптеген осы ұлттық нақыштағы киімдер мына базарда, дүкендерде сатылады. Мен өзім бір байқап көргенім, этнограф ретінде бұл жерде бізге көп киімдер мына көрші мемлекеттерден келіп жатыр. Мысалы қырғыздардан келіп жатыр. Мен өзім байқаймын, көптеген біз ұлттық деп жүрген киімдерде таза қазақтың ұлттық ою өрнегі емес. Ол жерде байқап отырсаңыздар, кішкене мына бауырлас қырғыз халқымыздың, өзбек халқымыздың жаңағы ықпалы бар ана ою өрнекте. Соны білмей, ою өрнегімен демей қазақтыққа деп сатып алады. Деп біз жаңағы шапанды, камзолды, кәжекейлерді алып, қазір киіп жаңағы ұлттық киім киіп жүрміз деп ойлайды көбісі. Осы жерде бір сондай осыған мән беру керек. Бұл жерде бір ағартушылық жұмыстар көбірек жүргізу керек па деп ойлаймын. Қазіргі таңда мына таза қазақи ою өрнектер мен ойымша тек қана музейлерде сақталынған. Мына бұрынғы осы мына енді бұл да тарихтың бір ықпалы, саяси факторлар, бұл жерде мына отарлау саясаты болды. Одан кейін кеңес дәуірінде жүргізілген орыстандыру саясатында көп дүниемізден айырылдық, көп дүниемізді жоғалттық. Мына музейлерде мына соңғы 60-шы жылдарға дейін енді сақталды десек болады. Сол жерде сақталған дүниелер сол таза қазақи өрнек деп айта аламыз. Одан кейін ғылыми әдебиетті әрине қарастыру керек. Енді мен түсінемін, жаңа ой өрнек ол процесс, өнер болғандықтан ол әр уақытта бір трансформацияға ұшырап отырады, өзгеріп отырады. Әр шебер өзінің бір жаңағы ойын қосқысы келеді шығар. Өзінің фантазиясын қосқысы келеді шығар. Бірақ жаңағы өзіміздің енді таза ұлттық бір ұлттық код ретінде қабылдайтын ой өрнектер ол жаңағы тек қана музейде және ғылымда қалған әдебиеттің беттерінен таба аламыз деп ойлаймын. Сондықтан мына киім алғанда соған да бір жаңағы аса мән беру керек. Назгүл ханым, сөзіңізді бөлейін, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз сізді. Аха, мен енді ой өрнек жайлы әңгіме болып жатыр ғой, мен айтып өтейін деп едім. Қазіргі мына қазақы киімдерге қарайтын болсақ, олар тым сапасыз сияқты, ой өрнекке мән берілмейді. Жалпы енді бұл ұлттық құндылығымыздың төмендеуі емес пе, сол жөнінде айтып өтсеңіздер. Демек қазіргі ұлттық киім, қазақы ою өрнек пен өрнектелген киімдерге көңіліңіз толмайды ғой, иә? Иә, көңілім толмайды. Сапасыз жасалып жатқан секілді. Аса ой өрнекке мән берілмей жатқан секілді. Өзіңіз жалпы осындай ою өрнек пен өрнектелген киімдер киесіз бе, ұлттық киімдер? Иә, міндетті түрде көп киеп, арнайы тапсырыс беріп тіктіретін кездерімізде болады. Рахмет сізге хабарласқаныңызға. Жақсы, сау болыңыз. Назгүл ханым, жаңа сөзімізді жалғастырайық, тіптен сапасыз деп жатыр. Жаңа өзіміздің айтып отырғанына көрерменнің де сұрағы тікелей осы өзіміздің айтып жатқан әңгімеге тікелей байланысты. Сапасы жағынан да жаңағы айттым ғой, мына ою өрнектің жаңағы маңыздылығының бір ерекшеліктері жағынан да өзіміздің жаңағы анау ұлттық дүниелерге сәйкес еместеуге болады. Сондықтан осы жерде бір
өзіміздің көбірек енді ұлттық шеберлеріміз осыған мән берсе екен, мән берсе екен деген сондай бір. Енді Назгүл ханым, жаңа өзіңіз сөзіңізде айтып кеттіңіз, көрші елдерден жаңағыдай әр түрлі оюдың түрлері келіп жатыр, оны біз өзіміз қазақтық екен деп жаңағы алып жүрміз, сатып алып жүрміз. Жалпы айтыңызшы, осылай жаңағы осындай дүниелерге мән бермей ала берсек, біз өзіміздің қазақ екенімізді жалпы ұмытып, ұлттық дүниемізді ұмытып қалмаймыз ба? Одан кейін жалпы осындай дүниелерге мән бермесек, жалпы ұлттық құндылығымызға нұқсан келетін шығар, иә? Өте дұрыс айтасыз, иә. Өйткені осындай біз білмей, осындай жаңа киімдерді киіп, оны қазақтың киімі, қазақтың өрнегі деп ойласақ, әрине біз ана түп нұсқасынан айырыламыз. Түп нұсқасын мұтамыз, жоғалып кетеді. Түп нұсқасы әбден де жоғалып кетуі мүмкін. Өйткені, иә, әрине, мысалы, жаңа көрші елдерден келіп жатқан әдемі, жылтыр, жаңа қызыл маталарда жасалған, әрине, көздің бір, не деуші еді, былай, көзге түсімді, иә. Бірақ та қазақтың өзіміздің жаңағы түп нұсқаларын жоғалтып алуымыз әбден мүмкін бұл жағдайда. Енді рахмет, Назгүл ханым. Мейрамгүл ханым, осы сұрақты сізге де қойғым келіп отыр. Жаңағы біздік емес, көрші елдікі деп соны білмей сатып алып, сөйтіп жүрсек, расымен де жоғалады ғой, иә, біздің ұлттық құндылықтарымыз. Сіздің ойыңызша қалай? Әрине, енді ой өрнектің өз ата-бабамыздан кеткен дәстүрдің түп тұсқасын сақтап қалуға тырысамыз. Енді ана көрпе болсын, жаңағы сырмақ болсын, жаңағындай қолөнерге, әр қолөнерге байланысты ой өрнек түп нұсқасын сақтап қалуға тырысу керек деп ойлаймын мен өзім. Енді жалпы жаңағы өзіміздің ұлттық киімімізді болсын, иә, ұлттық ою өрнегімізді болсын, иә, жаңағы соның бәрін бір жоғалтып алмаймыз ба? Барлығын дұрыс қарамасақ, сіздер сияқты жаңағы қолөнер шеберлері осы тапсырыс берген адамдарға мүмкін айту керек шығар. Қалай ойлайсыз? Яғни дұрыс айтасыз, тапсырыс берушілерге өз ойын бөлісу керек. Жаңағы ұлттық өнерімізді сақтап қалуымыз керек біз. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасып кеткен дүниеміздің түп нұсқасын сақтауға тырысу керек деп айтады. Енді сіз өзіңізді жалпы осы ою өрнекті жаңағы білу ретінде өзіңізді дамытасыз ба? Әрине, мен енді ана құраққа келгеніме көп болған жоқ. Ізденіс үстіндемін. Жаңа қарастырып қарап отырамын. Қай оюды қалай қолдану керек екенін ізденіс үстіндеміз. Жалпы енді айтып жатыр ғой, әр түрлі жаңағы ою өрнектер қолданып жатыр деп, иә, мысалы шатасып кеткен ғой расымен де, мысалы қырғыздың оюында, иә, қолдануымыз мүмкін, неме болса жаңағы өзбектің, иә, көршілес жаңағы елдердің. Жалпы осыған кім кінәлі деп ойлайсыздар? Жалпы суретшілер ме, жаңағы не болмаса оюшылар ма, қолөнер шеберлері ме, қалай ойлайсыздар? Енді оны жалпы біреуді кінәлі деп санамаймыз. Енді әр жаңағы қызығушылық бұл жерде жаңағы оюдың жаңағы әдемілігіне, жасалу шеберлігіне қарай, тапсырыс берушіге қарай қызығушылық болады бұл жерде. Мүмкін осы біздің қазақы ою өрнегімізге бір қандай да бір жаңағыдай ақпарат жетіспейтін шығар. Мүмкін бір жаңағы өзінің деңгейінде бір дәріптелмейтін шығар, иә, мүмкін. Қалай ойлайсыздар? Мүмкін сондай да бар деп ойлаймын қазіргі таңда. Сондықтан бір қазір ұсыныс па, осындай ой келіп отыр осы жерде. Тіптен жақсы болар еді ұсыныс айтсаң. Бәріміз жаңағы илеген не деуші еді, пұшпағымыз бір дегендей, иә. Сондықтан мысалы әр адам, мысалы мектеп болсын, университеттер болсын, мына бір жағынан, одан кейін өзіміздің шеберлер бір жағынан, одан кейін мысалы сіздер мына ақпараттық құралдарда жүрген, мына телевидениеде жүрген адамдар бірлесіп мүмкін сондай бір ақпараттық танымдық бір программалар көбірек жасау керек шығар. Осындай мысалы бағдарламалар, мына сіздің бағдарламаңыз, мен ойлаймын, көрсе көптеген адам осыны естісе, кішкене бір бізде бір өз кірпішімізді мүмкін қаладық деп, иә, деп санауға болады шығар деп ойлаймын. Иә, расымен де өзіміз бастамасақ, жалпы басқа да жаңағы әлеуметтік желі болсын, жаңағы телеарнада хабарлар болсын, осы ою өрнек жайлы хабарлар сирек, иә, тіптен жаңағы таба алмайсың дүниелерді.
әлеуметтік желіге кірсең, жаңағы тапсырыс қабылдаймын, көрпе тігемін, иә. Ол жаңағы ой, қандай ойу, қандай елдің ойу, жалпы ондайға аса мән беріп жатқан жоқпыз, иә. Бізде дәл қазір қымбатты көрермендер жарнама, жарнамаға үзілейік, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыз бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз өрнектегі өмір деп аталады. Хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтіп отырмыз. Мейрамгүл ханым, жалпы жаңада біздің көрерменіміз сауал қойып кеткен болатын, иә, жалпы өрнекте өмір бар ма деп. Назгүл ханым жауап берді, енді осы сұрақты өзіңізге қойғым келіп отыр. Әрине, қазақ халқымыз ырымшыл болған ғой, құрақ құрағанның өзінде осы құрақтай құралы байып кетсін деп, жаңағы төрт түрік малдың бейнесін бейнелеп түсірген, жаңағы құрақтың өзін жаңағы гүлдендіріп, гүл тәріздес құрақтарды салған, осы гүлде гүлденіп өнсін деп, мына жасыл жасыл бие құраса жаңағыдай жасылдай өсіп, мына өмір ғой жасыл деген цветті айтамын. Сосын жаңағы қызыл түстерді қолданған, қызыл түсте өмірді белгілеген, сары түсті қолданған ол байлықтың, күннің цветін тәріздес. Демек жаңағы ою өрнектерде бір қанық түстерді пайдаланған, иә? Пайдаландырған. Жасылмен, қызылмен түрлі түстерді қолданған. Ал енді жалпы оюлардың жалпы мән мағынасына келсек. Мән бағанасына келетін болсақ, енді жалпы айтып жатады, иә, жаңағы үлкен апамыз осы балаға арнап құрақ құрады, иә, көрпені тігіп беріп жерді деген сияқты, иә. Әртүрлі бар ғой, мысалы қыз жасауына басқа оюлар қолданылады дегендей, жаңағы кішкентай балаларға басқа, үлкендерге басқа дегендей, иә, түрлері өте көп қой оюлардың. Әрине, оюлардың түрлері өте көп, соныңша жаңағы үш бұрыш құрақ құраған, үш бұрыш жаңағы күнмен тәріздес, күннің суретін салып отырған, күндей жарқырап жүрсін, өмірі күндей болсын, көктесін деген мағыналармен жасаған. Жалпы айтып жатады, иә, ою өрнектердің өз тілі, өз сыры бар деп айтып жатады, иә. Мысалы, баяғы кездерде тұрмысқа шықпаған қыздың қолындағы білезіктегі оюының өзі оның әлі тұрмысқа шықпаған екенін білдірген екен жалпы. Жалпы жаңағы киген бас киімінің өзінде, иә, демек ою кәдімгідей бір мән мағынасы өте жоғары болған ғой. Ал қазір мысалы тұрмысқа шыққан қыз болсын, жоқ әлде енді ұзатылып бара жатқан қыз болсын, ою өрнекті шынымен бір сән ретінде ғана қолданатын сияқты. Қалай ойлайсыздар? Бір жаңағы тұрмысқа ұзатылып шығып бара жатқан қыздың өзінің жаңағы бір арнайы бір ою өрнегі бар шығар енді.
Ринид, жанағы Мирамгүлде айтып жатыр, жоғарда айттық, қазақ халқы ырымшыл депші. Сондықтан мына салынатын ой-өрнек, мысалы қыздың жасауына байланысты. Әрине гүлденсе екен, жанағы барған жерінен тастай батып дегендей. Одан кейін жалпы өсімдік тәрізді ой-өрнектер көп қолданған дегендей. Бірақ та мен ойлайым, қазіргі таңда сондай мына өзіміздің былай айтқанда білім мына атадан жаңағы келе жатқан балаға жалғасып кеткен көптеген білімдерді жоғалтып алған сияқтымыз. Жалпы бұл біздің этнографиямызға төнген қауіп емес пе? Жалпы этнографияға төнген қауіп деуге болады. Жаңағы жаһандану заманы, одан кейін қазақ халқы өз басынан өткізген әртүрлі мына саяси, тарихи жағдайларды ескерсек, әрине қайта аман сау қалғанымыз, қазіргі таңда өзіміздің рухани жаңғырып жүргеніміз өте бір сондай мына қазақ елі өзінің тәуелсіздігін алғанына бері жаңағы өзіміздің ұлттық құндылықтарға бет бұрып қайтадан соны жаңғырту процесі үстіндеміз. Өйткені көп дүниелер сол жаңағы кеңес дәуірінде жоғалып кетті деуге болады. Мүмкін осы бір жалпы ата әжелеріміз, жаңағы үлкен апаларымыздың өзі бізге бір дәріптеу керек шығар, иә? Дұрыс. Жастарға өздерінің немерелеріне, иә, жаңағы көрсетіп, мынау оюдың түрі мынандай деген сияқты, иә? Көбінесе қазір енді бар шығар, көпке топырақ шашпаймыз әрине. Бірақ құрақ құрай алмайтын жаңағы үлкен жаңағы, иә, апа аталарымыз да бар. Дәл қазір бір бейне сюжетке кезек берейікші, қымбатты көрермендер, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз, экранға назар аударыңыздар. Санғырлы ұлттық өнеріміздің бір саласы ою-өрнектер дедік. Үңіле білгенге бұл өнердің тылсым сырлары жетерлік. Ою-өрнек ұлтымыздың мәдени дамуының шежіресі, халықтың өткен тарихи, рухани, мәдени материалдық өмірінің айнасы. Жаныңа ләззат сыйлайтын эстетикалық мәні зор, бұл өнердің адам баласына берері мол. Жаныңа ләззат сыйлайтын эстетикалық мәні зор, бұл өнердің адам баласына берері мол. Бүгінде ұлттық өнерді заманауи түрде қолданып, насихаттайтын шағын бизнес өкілдері көп. Бұрындары оюды орнымен қолданған. Бірақ қазір тапсырыс беретіндер көп болғандықтан олар қалағанынша өрнек салғызып, көркемдігіне баса мән береді. Мән мағынасына үңіліп жатқандар жоқтың қасы. Бастысы тапсырыс берушілердің көңілінен шықса болғаны. Шынымен, киімге көрік беріп түсійлесе болды емес пе? Ал жасауға әр беретін ұлттық нақыштың түр-түрі тұрмыстық заттардан көрінуі әрине көз қуантады. Ардақта ғайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырыбымыз өрнектегі өмір деп аталады. Хабарласыңыздар. Жалпы айтып жатамыз, иә, қошқар мүйіз деген ол сырмақтың ойы екен. Негізінде, иә, жалпы бұны бас киімге де, аяқ киімге де қолданып жүрген қолөнер шеберлеріміз бар екен, өкінішке орай. Енді жалпы бұны қадағалайтын жалпы біреулер бар ма? Әй, қадағалайтын ешкім жоқ шығар. Арнайы бір мекеме мүмкін қадағалау керек шығар мүмкін, иә? Енді шебердің өзінің жаңағы сана сезіміне тікелей байланысты деп ойлаймын. Жаңағы өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, моңғол халқы, иә, бірден жаңағы өзінің осыған келгенде бір жаңағыдай кәдімгідей ұстанып отыр, иә, өзінің несін жібермей, салт-дәстүрін. Жалпы бізде қалай? Мейрамгүл ханым, сіз қалай ойлайсыз? Енді әр шебер өзіне байланысты, енді біреу күнәлі деп айта алмаймыз. Енді күнә емес, бір мүмкін бақылау керек шығар. Бақылау керек шығар, енді оны білмедік қой, бақылай. Мысалы, иә, халық білмесе. Енді әр шебер жаңағы құрақ құраған кезде, ой өрнек салған кезде, енді қалай болса солай сала қоймас деп ойлаймын. Олар ойды салмас бұрын жаңағы ізденіс үстінде қарайды, бұны қай жерге қалай қолдану керек екен, не үшін бұл құрақ ойдың жаратылысы, жаңағы туындысы. Әр шебер енді өзінің жұмысы, енді әр шебер өз жауап берді ондайға. Демек, барлығы қолөнер шеберіне байланысты болып тұр. Мемлекет тарапынан оны ешкім қадағаламайды.
Егер қадағаланбаса, біздің жаңағы өзіміздің ұлтымызға жаңағы сай ою-өрнегімізден осы жаңағыдай айырылып қалмаймыз ба? Енді айырып қалуымыз мүмкін, жаңағы трансформацияға ою-өрнек ұшырауы мүмкін. Сондықтан бұл жерде енді бірінші мезетте мен ойлаймын, шебердің өзінің жауапкершілігі болу керек. Жасап жатқан бұйымдарына сырмақ болсын, жаңағы құрақ көрпе болсын, киім болсын, жаңағы өзіміздің түпнұсқалық ою-өрнекті пайдалану бір міндет ретінде өзім санаймын. Енді бұл жақтан бір қадалап отырған ешқандай ондай бір мекемелер жоқ сияқты. Сондықтан бірінші мезетте ол жауапкершілік. Назгүл ханым, осылай мән бермесек, енді алдағы бір 100 жылда дейік, немесе 200 жылда тіптен ұлттық құндылығымыздан жалпы қазақтың ою-өрнегінен расымен де дым қалмай қалып жүрмей ме? Ондай да болуы мүмкін, өйткені қазіргі кезде, мысалы, өзім экспедицияда көп жүрдім, мысалы, қазіргі әжелеріміз, апаларымыз, енді ол кісілерге кінә қоюға болмайды, енді заман сондай болды. Ол кезде, мысалы, мына әсіресе соғыс жылдарынан кейін бұл жаңағы ескінің қалдығы, бұлар керек емес деген сондай бір мына кеңес үкіметі жағына лозунгтар жүріп, жаңағы өзіміздің ұлттық жаңағы қол өнері болсын, жаңағы киім болсын, соған бір тыйым салынды десек болады. Сондықтан көптеген қазіргі үлкен кісілердің өзі жаңағы қол өнерін көбін біле бермейді. Бірақ енді бірен саран бар, жаңағы өздерінің әжелерінен, апаларынан үйренген кісілер. Сондықтан мүмкін сондай кісілерді жинап, басын қосып, бір мектептер ашу керек шығар. Мектеп болғанда сол жерде жалпы жұртшылықты жинап, үйрететін сол түпнұсқалық жаңағы ою-өрнегімізге. Мүмкін мектептерде бір сондай бір факультативті курстар енгізу керек шығар. Жаңағы өзіміздің кішкентай бүлдіршіндер өсе келе соны біліп, танып отыратын. Енді Назгүл ханым, өзіңіз жаңағы Жетісу мемлекеттік университетінде ұстазсыз, иә? Жалпы осындай бір үйірмелер ашу сияқты жаңағы алдағы уақытта сондай жоспарыңызда бар ма жалпы? Немесе ойыңызда бар ма? Енді бірақ ондай бар ма ұйымдар негізі университетте? Біздің университетте әртүрлі жаңағы ұйымдар бар. Соның ішінде мысалы қырық үйден қызға тиім деген мысалы үйірмеміз бар. Тарихшылардың өзінің үйірмелері бар. Әрине осындай жұмыстар жаңағы жүргізіледі. Қазіргі таңда мысалы көптеген мына рухани жаңғыру бағдарламасына байланысты біздің көптеген дипломдық жобалар, дипломдық жұмыстар осы ұлттық құндылықтарына байланысты жазылуда. Сондықтан мен ойлаймын, қазіргі біздің өзіміздің студенттер көп ізденіп сондай дүниемен танысып жатыр. Енді мен өзім тек қана ғылыми тұрғыдан осындай дүниелерді айта алам, көрсете алам. Бірақ та енді мен ойлаймын, практиктар да керек бізге. Өйткені іс жүзінде мысалы сол ою-өрнекті, мына ою-өрнектің технологиялары да әртүрлі ғой. Мысалы теріге байланысты бір технологияны пайдаланады, киізден жасалған бұйымдарға басқасын дегендей. Сондықтан практиктер болса, киімге бір бөлек, кесте тіккенде басқа бір бөлек дегендей. Сондықтан білетін іс жүзінде сол іске асып жүрген азамат пен азаматшыларды шақырсақ дұрыс болар. Мейрамгүл ханым, сізден сұрағым келіп тұр. Жалпы өзіңіз білген дүниені жас жеткіншектерге жаңағы үйрету ойыңызда бар ма? Әрине, өзім білген дүниені жас жеткіншектерге үйретсем деген алда жоспарым бар. Қазір жаңа айтып отырмын, ғаламтордың дамыған кезі. Қазір ғаламтор арқылы әрқандай сабақ жүргізуге болады. Енді сондай ізденістемін келесі жыл, енді болашақта жоспарда. Бірақ жоспарыңызда бар дейсіз ғой, иә? Хабарымыздың аяқталуына да бірер минуттар қалды. Хабарымызды қорытындыласақ, өздеріңіз біз бір ұсыныс ретінде болсын, не болмаса жаңағы экранның ар жағында отырған көрермендерімізге қандай да бір ойға түйетіндей бір дүниемен қорытындыласақ. Назгүл ханым, өзіңіз бастаңыз. Енді мына қазақтың ұлттық ою-өрнегі өте маңызды, өте бір сондай өзімізге қазіргі мына жаһандану заманында керек нәрсе, керек дүние. Сондықтан да мына айтып жатырмыз ғой, мына ұлттық кодтың негізгі элементі дедім. Жалпы мына қазақ халқының, жалпы әр халықты алатын болсақ, ең маңыздысы не? Ол қазақ халқы үшін мысалы тілі, діні, ділі дейміз.
ұлттық мәдениеті. Осы мәдениетті қалайтын не? Жаңағы мәдениеттің негізі, мысалы, заттай мәдениет, рухани мәдениет дейміз. Осының жаңағы арасында орнамент немесе ою-өрнек ең маңызды дүние. Өйткені бірден біз, мысалы, киім-кешегіне немесе сырмағына, текеметіне қарасақ, ою-өрнекке көзіміз бірден түседі. Солдықтан мен ойлаймын, этникалық маркердің, ұлттық маркердің жаңағы өзіміздің ою-өрнек негізі деуге болады. Сондықтан да жаңағы ұлттық кодтың негізгі символы, негізгі элементі ретінде қабылдауымыз керек деп ойлаймын. Рахмет, Назгүл ханым. Мейрамгүл ханым. Енді жаңа сіз ою-өрнектің ұлттық құндылықтарын жоғалта алмаймыз ба деген жаңа сұраққа келетін болсақ, сол жаңағы жас ұрпақ мектеп қабырғасына еңбек сабағы жүргізеді ғой мектепте қазіргі заманда. Сол жерде солардың бәрін үйретсе, бала жас кезінен жаңағы тәнті болар еді деп ойлаймын. Расымен де өзіміздің қазаққа тән, иә, қазақ екенімізді көрсетіп тұратындай жаңағы ұлттық өнеріміз жаңағы дами түссе екен деген әрине жақсы тілек білдіреміз. Сіздерге де алғыс білдіреміз бүгін уақыттарыңызды бөліп біздің хабарға келгендеріңізге. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабар аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Сау болыңыздар.